Ассаламу алейкум. Айта беріңіз. Так, ана 20 күні шыққан кезде дейін, тағы да сол күндері интернет өшіреді ғой. Сол кездерде қалай болады енді? Енді біз бәрін бізге де ол 20-ші қарашада өшіреді деген ойша сенбеймін, шын айтқанда. Қазір жаңа ОБСЕ дейді, содан кейін пресса көп болады ғой, басқа жерден келетін. Содан кейін оның бәрін өшіріп қойса, өте ұят болады, мен бәрі күлетін болады ғой. Бірақ, мысалы өшірсін, біз оның алдында, қанша болды, бір айда болған шығар, бір ай бәрін түсіндіріп жатырмыз, не істейтініміз. Қай жерге бару керек, қай жерде жиналу керек, соның бәрін шығарып жатырмыз. Соны оқып аласыз да, сізге интернет керек жоқ болады. Алдымен тура біздің план бойынша дұрыс істеп жүргенде, жұмыста қалай жүргенде, не істейтіні. Бәрі түсінікті болады. Сонымен жаңа протестке шығатын адамдар телекомның ғимаратына келіп, интернетті қайдан қосуға мүмкіндік болады. Соны да жасау керек. Планымызды бәрін түсіндіргенбіз. Қазір оны оқып, қазір қарау керек. 20-ші қарашада емес, қазір оның алдында бәрін біліп алу керек. Толықтыра кетейін деп едім, осында мында сұрақ қойып отыр. Құрметті қазақстандықтар, көптеген адамдардың сұрақтары бар, осындай интернетті өшіріп тастаса не істейді дегенде. Біріншіден, ол күні сайлау. Сайлау күнінде жаңағы ОБСЕ представителдері, евродепутаттар көптеген осы шет мемлекеттерден келіп, Қазақстанның ішіндегі болып жатқан, заңсыз болса да болып жатқан сайлауды бақылап, қадағалап, фальсификация бола ма, сондай ақ қазір мынау азаматтық қоғам мен представителдері кездесіп, мынау не болып жатыр дегенде, соның барлығын сұрастырып біліп жатыр. Сол себепті интернетті өшіріп тастайды дегені проценті төмен, өте аз. Дегенмен, вдруг интернетті өшіріп тастады делік. Соның өзінде, интернетті өшіріп тастаған күннің өзінде, мынау интернетті қай жағдайда өшіреді? 50 мыңдап Алматыда, Астанада, қалған региондарда 10-15 мың, 20 мыңдап халық шыққан кезде, олар қолындағы билігін жоғалтамыз-ау деген кезде интернетті өшіруге тырысады. Бірақ сол массалы митингке шыққан адамдар не істеу керектігін білетін болады. Қысқаша айтатын болсақ, митингтерге шықтық, сағат 12-ден 2-ге дейін митинг әкімдіктердің алдында. Жаңағы Астана, Алматыда бөлек орындарды, олардың барлығын шығардық. Астанада Жастар сарайы, Алматыда ескі алаң, Шымкентте жаңағы Нұрсат микрорайондағы әкімдіктің алдындағы алаңда. Міне осы жерлерге шығады, 12-ден 2-ге дейін митинг. 2-де әкімдіктердің ішіне кіреді де, мынау билікті қолға алып, Тоқаев, Назарбаевтың мынау жемқор жүйесінің құлағаны жайында айтады. Одан кейін указдар бар, барлығын көріп отырсыздар. Сол указдарды орындау керек болады. Жаңағы полиция қызметкерлері халықтың қатарына өтеді, аэропорттарды, телекоммуникация, жаңағы Қазақ телеком, интернет желін барлығын халық өзінің қолына билігіне алғаннан кейін интернетті де өздері қосады. Жаңағы телеканалдардан мынау жемқор Назарбаев Тоқаев жүйесінің құлағаны туралы жариялайды. Сол жариялағаннан кейін мынау халық одан да көбірек шығатын болады. Так что ол интернетті өшірген күннің өзінде қалай әрекет ету керектігін білетін боласыздар, достар.